Шомбал жігіт кіріп келді ентелеп. Әке деді ол кірген бойда. Әке деді еркелеп. Жүруші едің маған ылғи өкпелі, кейуші едің мал болмайсың деп мені. Сол сөзіңді сірә қайтып аласың ау шамасы. Атышулы Баймағамбет сұлтанның маған берген сыйлығына қарашы. Төрде отырған әкесінің алдына маң-маң басып барды да, алтын жіппен әдіптелген жағасы соры шүкті тастай салды баласы. Иә, сөйле деді әкесі. Қандай ерлік көрсеттің? 2 ай бойы қане қайда жол шектің? Баласы айтты. Топ бастадық 4 адам. Махамбеттің жақыны ықыласты үгіттеп, мақтап қағып арқаға, қосып алдық ортаға. Бұл түгелде мыналыңның ақылы. Еркін жетер әңгіме ол бір таңға. Қапысызда қармақ салып, Махамбетті алдап соғып, басын кесіп, сыйға тарттық сұлтанға. О, залымай, жүзі қара залымай, мұнша залым екеніңді қалай келгем танымай. Бұдан өткен зор қасірет болар ма? Бұдан өткен зор қасірет болар ма? Деп әкесі жас үйірді жанарға. Қабағыңды жаба қалды неге мұң? Әке, сенің қай сөзіңе сенемін? Есіңде ме менің бала күнімде Махамбетті жек көремін дегенің? Рас ұлым, айтылған сөз оқпен тең. Бір кезде мен Махамбетті жек көргем. Әлде кемшін шағым беді ол ақылға? Пенделік қой алған мені тақымға. Оған себеп сенің анаң жасынан ғашық болған сол Махамбет ақынға. Азаппенен атса да сау таңдарым, қайрағам жоқ қызғаныштың қанжарын. Іштен тынып жүре бердім төзген боп, бірақ өзін құлай сүйген жан барын қайран ақын сезген жоқ. Анаң марқұм, ол дегенде от жалындап көзінен, тамсанушы ед нақ бір бақыт табардай әр сөзінен. Ұл ақынға деген іңкәр сезімін көрге бірге ала кетті ол өзімен. Әттең біздің сормаңдайлы жайықта ерлер аз ғой баралатын байыпқа. Тым кеш ұқтым Махамбеттей батырға, бүкіл қазақ ғашық болса айып па? Құдіретті шындығынан танбаған, парасатын ізгілікке жалғаған, ақын деген киелі аққу самғаған, ал ендеше аққудатқан пендені қай атаңнан көріп едің оңбаған? Бұл салада сен бірінші адамсың, адам емес ең бірінші надансың, ел дәстүрін, ер дәстүрін қорлаған. Нақ мынадай қасиетсіз оқиға бұрын қазақ топырағында болмаған. Қандай қиын кезеңде туған ел, ақындарын жанын салып қорғаған. Түсінбедім, арманда беңнен ұлым, ертең сені қойып желдің өтіне, ызалы ұрпақ түкіреді бетіңе. Сол құрлықтан құтқарайын сен ұлым, және бұл зар оңайлықпен тыйылмас, қанымыз бір, жолымыз да шиырлас. Енді сенің кесіріңнен маған да туған жердің топырағы бұйырмас. Жә, не қайыр, налы мейлі налыма, сорлы балам, туыпсың ау сорыма. Өзің түстің өзің қазған орыңа, кеттік қане, ішігіңді ал қолыңа. Ұясына күн түреді батқалы, түксиеді меңіреу қымшатқалы. Олар үлкен қара жолға түсіп ап, бір төбенің басына кеп тоқтады. Мына төбе саған соңғы шығаршың, болатынын ұғарсың. Сен әрине құралайды көзге атқан оғын маздатқан, менің мерген екенімді ұмытпаған шығарсың. Деді әкесі құлазып нар көңілі, дір-дір етіп, ұмытқам жоқ, деді ұлы. Балам, үміт қызығымның өлшемі, өзің едің, қайғым болдың еңселі, басына шыққан мына төбенің, осы арада қалдырамын мен сені. Қараладың қасиетті мекенді, жараладың тұрмастай ғып әкеңді. Мына жолмен өткен жұрттың аузынан Махамбеттің жырын тыңдап жат енді. Мүмкін сонда ұғынарсың қатеңді. Кім аяққа басса заңын даланың, ұмытқаны қатал тарих сабағын, кешір мені, таусылды бар амалым. Дала заңы, баба заңы қарағым, деп әкесі қолын алды садағын.